эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Күннің басты жаңалықтар мен Мейрамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Горкомтранс компаниясының қызметкерін алып техника езіп жіберген. Қазір жұмысшының өліміне қатысты тергеу жүргізілуде. Ауызсу мәселесінен көз ашпайтын жезқазғандықтардың құлағына алтын сырға. 2018 жылы қаланың су құбырлары толықтай жаңартылмақ. Облысымызда алғаш рет Жезгиік халықаралық музыка фестивалі өткізілмек. Толығырақ арнамыздан көріңіздер. Жұмыс барысында мерт болған Горкомтранс компаниясы қызметкерінің өліміне қатысты тергеу жүргізілуде. Қайғылы оқиға кеше болған. Коммуналдық мекеменің маманына қоқыс тасушы көліктің жәшіктерді көтеретін кран манипуляторы құлап, ер азамат оқиға орнында көз жұмды. Ал жұмыс беруші мекеме басшылығы болса, қандай да бір түсініктеме беруден бас тартып, тілшілермен кездесуден ат тоңын ала қашты. Қанға боялған мына қоқыс жәшіктері қайғылы оқиғаның орын алған жерінен хабар беріп тұрғандай. 52 жастағы қала тұрғыны Василий Синельников күнделікті жұмысына кірісерде қауіптің қайдан келетінін сезбесе де керек. Әдеттегідей жеке секторда орналасқан жер үйлердің қоқысын көлікке арту барысында темір кран манипуляторы марқұмның төбесінен түсіп өліміне себепші болды. Выхожу, когда перед выходом услышал грохот. Ақшаларын төлейін деп үйден шыққанда қатты темірдің құлаған дыбысын естідім. Жүргізуші жүгіріп келіп, темір қондырғыны көтеруге көмектесіп жіберші деп өтінді, бірақ қолымыздан келмеді. Жүгіріп барып жедел жәрдем шақырдым. Мен оны көрген кезде сөйлеу қабілетін жоғалтып алдым. Еш қозғалмастан тілге келместен жан тәсілім етті. Горкомтранс компаниясында бірнеше жыл жүк тасушы болып еңбек еткен Василий Синельниковтың артында жалғыз қыз баласы қалды. Марқұмның қарындасы таңертең жұмысқа аман кеткен ағасының қайтыс болғанын естігенде сенбегенін айтады. Себебі келесі аптадан бастап Василий кезекті еңбек демалысына шығуы керек еді дейді. Я хочу добиться справедливости, чтобы наказали. Мен әділдік орнағанын қалайым. Көлік құралы сынып тұрған болса, оны неге жұмысқа шығарады? Бұл Горкомтранс компаниясындағы алғашқы қайғылы оқиға емес. Остан 2 жыл бұрын ғана аталмыш мекеменің көлігінің кесірінен мектеп оқушысы қайтыс болған жоқ па? Еске сала кетсек, 2016 жылы тағы да осы коммуналды мекеменің қоқыс тасушы көлігі қатты жылдамдықпен қозғалып, кран манипуляторы 12 жастағы баланы мерт қылған болатын. Ол кезде жүргізуші шарты түрде ғана 2,5 жылға бас бостандығынан айырылған еді. Ал бұл жолғы қайғылы оқиғаның нақты не себепті орын алғаны және кімнің кінәлі екендігі әзірге белгісіз. Тергеу амалдары жүргізілуде. Ал компанияның әкімшілігі болса, қандай да бір мәлімдеме жасаудан бас тартып отыр. Түрлі сылтау айтып, тілшілермен кездесуден қашқан олардың қылығын марқұмның жақындары да түсіне алмайды. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Асакаров ауданына қарасты Шоқай ауылында мұнай базасы отқа оранды. Алапат өрт жалының қаттылығы сонша оны ауыздықтауға төтенше жағдайлар қызметкерлерінің күші жетпепті. Оқиғаның куәгерлері түсірген мына бейне жазбадан мұнай базасының бықсып жатқаны анық байқалады. Отқа оранған аумақтың орасан екені де көрініп тұр. Әбүйір болғанда зардап шеккендер жоқ. Алып қойма остан бірнеше жыл бұрын қызметін тоқтатқандықтан маңайында тірі жан болмапты. Ал төтенше жағдайлар қызметкерлері шөппен мұнай өнімі қызыл жалынға оранғанда ғана келіп жеткен. 1,5 гектар жерге шарпыған өртті тек 2,5 сағатта ауыздықтауға мүмкін болған сөздерінше. Өрттің жалпы ауданы 50 шаршы метрді құрады. Өрт сөндіруге төтенше жағдайлар департаменті күштері жұмылдырылды. Сондай ақ Қазақстан темір жолының өрт сөндіру пойызы мен ерікті өрт сөндірушілер қатыстырылды. Өрт толығымен сағат 16:03-те жойылды. Өрттің болу себебі қазір анықталуда. Өрт дәнекерлеу жұмыстарын өткізу салдарынан пайда болған деген болжам қарастырылуда. . 2018 жылы Жезқазған қаласындағы ауызсу құбырлары жаңартылады. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов мысты өңірге жасаған іссапары барысында жергілікті актив өкілдерімен кездесіп, шаһарды ауыз сумен қамту мәселелеріне қатысты сұрақтарды талқылады. Қайта қалпына келтіру шараларына республикалық бюджеттен 610 миллион теңге бөлінді. Сондай ақ аймақ басшысы Ерлан Жақанұлы жезқазғандық кәсіпкерлермен қоғамдық кеңестің
мүшелермен жүздесіп, олардың ұсыныс пікірлерінде тыңдап қайтты. Мысты өлкенің тұрғындар үшін сапалы ауыз суға қол жеткізу басты мәселе болып саналады. Бірақ та бұл түйткіл биылдан бастап өз шешімін табатын болады. Себебі ағымдағы жылы Жезқазған қаласында су желілерін қайта жаңарту жұмыстары басталады. Айта кету керек, қазіргі таңда аталған өңірдегі су желілерін қайта құру бойынша жобалық сметалық құжаттар әзірленген. 5 миллиард теңгеден асатын жоба 3 кезеңге жоспарланған. Биылғы жылы 29 шақырымдық су құбыры жаңартылатын болады. Осы мақсатта республикалық бюджеттен 610 миллион теңге бөлінді. Аймақ басшысы Ерлан Жақанұлы Жезқазған өңіріндегі бірнеше әлеуметтік нысандарды аралап, мекемелердің жұмысымен танысты. Предусмотрели мы парковочные места на территории самого больничного городка передвижения только пешеходов. Аймақ басшысы басты назарды Жезқазған қаласындағы басты проблемаларға аударды. Соның бірі аталған өңірдің рухани жағдайын жақсарту. Осы мақсатта Мысты шаһарда көлдің жағасына үлкен концерттік сахна салынбақ. Бұған арнайы облыстық бюджеттен қаржы қарастырылған. Ол орындарда болашақта этно және түрлі халықаралық фестивальдер өткізу жоспарланып отыр. Көлдің жағасы әжерден түсіруге де халыққа да артынан әлгі парашюттер жүреді, оны дизайндармен де қарады ғой оның. Бұл жер әдемі болады да, концерттер үлкен, жылына хотя бы бір 2-3 концерт қойса да қалғандарының өзі қала пайдалана береді. Сонымен қатар қоғамдық кеңес мүшелері облыс әкімінің назарын қаладағы жауапсыз бұзылып жатқан орындарға аударды. Мәселен, аялдама түрлі павильондардың жойылғандығына ешкім жауап бермейді дейді мамандар. Сондай-ақ оларды қайта қалпына келтіру үшін оған тағы қаржы бөлініп, тендер жариялау ол мемлекеттік бюджетті бекерге шашу екендігін тілге тиек етті. Обратно на следующий год проводится тендер. Я вот был удивлен, почему ЖКХ Сапаева провело повторный тендер по всем остановкам к вашему приезду. 6 миллионов было затрачено, они 2 миллиона опять выставили для того, чтобы вашу встретиться. Кездесу соңында аймақ басшысы Ерлан Жақанұлы қоғамдық кеңестің құрылу мақсаты қаланың өміріне ықпал етуге бағытталғандығын еске сала кетті. Сондай-ақ облыс әкімі қоғамдық кеңес мүшелеріне мемлекеттік органдар мен жалпы облыстық мекемелермен тығыз байланыста жұмыс істеуге кеңес берді. И вы тоже жестко контролируете, раз вы включены в эту комиссию, тоже смотрите, если надо, нам напишите, вот Асылбек Жексенбаевичу, вот Шкарупу Анатолию, по их направлению тоже передайте. Передавайте. Вот я вам могу предоставить. Вот, сейчас будет новый актив. Новый актив. Жұмыс істеңдер бірге. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік кірістер органдары мемлекеттік қызмет үлгісін жеңілдетуде. Оның себебі кәсіпкерлердің бизнесін және мемлекеттік жеке меншік әріптестікті дамыту әрі қолдау мақсаты көзделген. Бұл мәселелерді өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте облыстық мемлекеттік кірістер департаменті басшысының орынбасары Қайрат Орқашбаев баяндап берді. 1-90-ның қорытындысы бойынша облыста мемлекеттік бюджетке 114 миллиард теңгенің шамасында түсім түсіп, жоспарлы меже 103%-ға орындалған. Сондай-ақ отандық өнім өндіруші кәсіпкерлерге де тиісті жеңілдіктер қарастырылған. Ауыл шаруашылықтары өнімдерін шығаратын заңды тұлғалар 70%-ға салықтан босатылады. Электрондық сату-саттықпен айналысқан тұлғалар корпоративтік табыс салығынан және жеке табыс салығынан 100%-ға босатылады. Мемлекеттік кірістер органдары 49 мемлекеттік қызмет үлгісін көрсетеді. Сол қызметтің 21 үлгісін департамент электрон түрде жүргізеді. Департамент басшысы орынбасарының айтуынша, бүгінде кәсіпкерлердің бизнесін және мемлекеттік жекеменшік әріптестікті дамыту әрі қолдау мақсатында жұмыстар жүргізілуде. Салық төлеушілерге ең бастысы қажетті салық органдарына жүгінетін 12 қызмет түрі бар. Ол адам қай жерде тіркелсе де өзіне қажетті деректі тиісті мекемеден ала алады. Қарағанды облысында пилотты жоба ретінде осы әдіспен 840 қызмет үлгісі жүргізілді. Қазіргі таңда мемлекеттік кірістер органдарында қызмет көрсету үлгісі жеңілдетілген. Атап айтқанда салықты төлеу мерзімі мен құжаттар тізімі қысқартылған. Оның ішінде тиімді мемлекеттік қызмет алу үлгісін қалыптастыру және барлық тұрғындар мен кәсіпкерлерге қолжетімділікті арттыруға басты назар аударылады. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші қарағанды телеарнасы.
Ұлттық сараптама орталығының Қарағанды облыстық филиалы қызметкерлерінің ең басты міндеті халықтың қауіпсіздігі мен өркендеп дамуы болып табылады. Қарағанды қалалық кәсіпкерлер палатасында республикалық орталықтың арнайы мамандары кәсіпкерлерге өндірістік бақылау мен санитарлық гигиенаның маңыздылығы турасында әңгіме қозғады. Таныстыру мақсатындағы кездесудің көздеген жоспары өндірушілермен конструктивті сұхбат құру, мекемелермен серіктестік орнатудың өзекті мәселелерінің шешімін табу. Жиналыста облыс көлеміндегі барлық аймақтың кәсіпкерлері бой көрсетті. Біздің ұйым Қарағанды облысының аумағында 30 жылдан астам еңбек етіп келеді. Бұрын зертханалық қызмет көрсету орталығы болатын. Жыл өткен сайын мекеменің халыққа ұсынатын қызмет түрі артып келеді. Ұйымның алға қойған мақсаты халықты санитарлы-эпидемиологиялық қызметтермен қамтамасыз ету. Бүгінгі таңда әрбір кәсіпкер ұсынылған қызметтің сапасы мен қауіпсіздігін, тауар өндіру барысындағы табыстың артуын ғана емес, сондай-ақ компания имиджін қалыптастыруда аса маңызды рөл атқаратынын жақсы түсінеді. Біріншіден айтқым келетіні, бүгінгі жиналыс кәсіпкерлерді нормативті құжаттарға енгізілген және толықтырылған өзгертулермен таныстыруға бағытталған. Сондай-ақ оларды жұмыскерлерге түсіндіріп, жұмыс барысында қолдану тұрғысынан хабардар ету. Қазіргі санитарлық ахуалдың маңызды бөлігі тамақ өндірісінде, қоғамдық тамақтану, коммуналдық мекемелердегі өндірістің бақылаудың дезинфекциялық, дератизациялық және залалсыздандыру сұрақтары жауапсыз қалып отыр. Кездесуде тәжірибелік орталықтың жаңа әдістері жайында сөз қозғалды. Бұл орталық Қазақстандағы мемлекеттік дәрежедегі жалғыз мекеме. Қазіргі кәсіпкерлер жауапсыз деп айта алмаймын. Керісінше олар сауатты, заңнан хабардар, нормативті құжаттармен жұмыс жасай алатын қабілетті болып келеді. Сондықтан бұл іс-шара көрсетілетін қызметтердің сапасын артыруға бағытталған. Азаматтарымыздың денсаулығы үшін облыс көлемінде қызмет түрлерінің қауіпсіз болуы әрине маңызды. Кездесу барысында зертханалық жұмыстар мен құрылғылық өлшемдердің физикалық факторлары, бактериология, вирусологиялық, радиологиялық, санитарлық, гигиеналық зерттеулер секілді ұсынылатын қызмет түрлері туралы сөз қозғалды. Сондай-ақ аса қауіпті инфекцияларға да баса назар аударылды. Презентация барысында кәсіпкерлер көкейкесті сауалдарға жауап іздеп, мекеменің жұмысы жайында және оның қызметі мен жоспары, алдағы дамуы, сондай-ақ серіктестік жөнінде ақпарат алды. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Ал аймағымызда алғаш рет жезгейік халықаралық музыка фестивалі өткізілмек. Шараға түрлі мемлекеттен 21 солист және 11 елден фольклорлық ансамбль қатысады. Фестиваль шілденің 12-сі 14 аралығында Ұлытау Жезқазған өңірінде жалғаспақ. Аталмыш шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қазақстанның киелі жері Ұлытауда бастау алады. Қазіргі таңда фестивалдің концепциясы мен бағдарламасы дайын. Мұнда 13-ші шілдеде фольклорлық музыка фестивалі өтеді. Оған Мексика, Польша, Түркия, Тәжікстан сияқты 11 мемлекеттен келген және еліміздің кәсіби ұжымдары өнер көрсетеді. Оған қоса Ұлытау ауданының Болатсай деген жерінде қолөнер шеберлеріне арналған шатырлар мен киіз үйлер тігілген этно ауыл құрылады. Ұлытау ауданында Болатсай деген жерінде этно ауыл құрылады. Турана эксподағы сияқты былтыр Экспо этноауыл құрылды, сонда экспо сонда этноауыл құрылады. Ол жерде үлкен сахна болады. Тіпті кіреберіс этноауылға кіреберіс үлкен қақпада безендіріледі, жақсылап тұрып. 14-ші шілдеде фестиваль Жезқазған қаласының Кеңгірсу қоймасының жағалауында жалғасады. Ол жағалауда шараға арналып сахна орнатылып жатыр. Онда әр елден келіп бас қосқан 21 солистен қатысуымен классикалық музыка фестивалі ұйымдастырылады. Сондай-ақ осы күн Жезқазғанның басты көшелері мен фестивальге қатысушылар шеруі және гала-концерт өтеді деп жоспарлануда. Сонымен қатар Кеңгірсу қоймасында желкенді қайықтар фестивалі ұйымдастырылады.
Европада сонда үлкен бір продюсерлік орталық бар. Олар фольклорық музыка мен және классика музыкаларын фестивальдермен айналысады. Солармен біз байланысып, үшін жасадық. Олар централизованы деген, орталық Европадан бәрін Европаға жинап, бірақ самолетпен жерге бізге алып келеді. Жеңіл болсын, бір жағы арзандау шығу үшін. Сондай алыстан келген қонақтарға Ұлытау өңірінде киел жерлерді аралатуда көзделуде. Сондықтан бұл қасиетті орындарға жол құрылыс жұмыстары жүргізілмек. Оған қоса сол өңірде қонақ үйлерге де қонақтарды күтіп алуға дайындық жұмыстары жасалуда. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұқар Жырау ауданында жас жол инспекторларының 19-шы облыстық слеті ұйымдастырылды. Екі күн бойы мектеп оқушылары жолда жүру ережелері бойынша білімдерін сынға салды. Биылғы слетке аймағымыздың 160-тан астам жас инспекторларынан жасақталған 18 команда қатысты. Дәстүрлі шараның басты мақсаты балалар мен жасөспірімдердің жол көлік жарақатының алдын алу мәселелерін жастар арасында барынша насихаттау дейді ұйымдастырушылар. Он тоғызыншы облыстық жас жол инспекторлар слеті саптық шеруден басталды. Жас өспірімдердің жүрістұрысына қарабақ, қатысушылардың дайындықтары мықты екенін байқауға болады. Жас жол инспекторлар деген асқақ атаққа лайық болу үшін тырысқандардың қатары көп. Солардың бірі Алдияр Аманжолов. Ол бұл жарыста Осакаровка ауданының намысын қорғауда. Алдияр бәсекеде реттеуші инспектор қызметін атқарды. Оның айтуынша ол өзіне берілген барлық тапсырманы бұлжытпай жақсы орындап шыққан. Бұл сайыста Осакаровка ауданының намысын қорғаймын. Мен жаңа реттеуші инспектор ретінде тапсырмаларды орындадым. Ол жерде маған жол ережелері бойынша сұрақтар қойылды. Барлық сұрақтарға қатесіз дұрыс жауап бердім. Менің ойымша әрбір бала жол жүру ережесін біліп, оны қатаң сақтау керек. Слет бағдарламасына сәйкес жас жол инспекторлары 10 аталым бойынша біліктіліктерін сынға салды. Саптық байқау, жас реттеуші, алғашқы медициналық көмек көрсету, командирлер жарысы сияқты байқаулар дәстүрлі слеттің тартысты тапсырмалары болып табылады. Облыстық слетке алдын ала әрбір ауданда іріктеу жұмыстары жасалған екен. Ал мұнда әр команда өздерінің киім үлгілерімен ерекшеленіп, ұрандармен, саптық қозғалыстармен көзге түседі дейді ұйымдастырушылар. Бұл слеттің ең бір маңыздылығы, мақсаты бұл балалардың жол қозғалысы қауіпсіздігіне үйрету және балалардың арасындағы жол апаттылығын алдын алуға бағытталған, яғни 12 және 14 жас аралығындағы жасөспірім балалар бір жасақ құрып, яғни әр мектепте не болмаса әр аймақтың намысын қорғап, осы облыстық слетке қатысуға жолдама алады. Облыстық слетке қатысқанға дейін балалар бізде өздерінің қала аудандарында аймақтық слеттердің кезеңін өтіп келеді. Облыстық слетте бірінші орында нөмір 95-ші мектеп гимназияның жас инспекторлары иеленді. Дәл осы бүлдіршіндер тамыз айында Қызылорда қаласында өтетін республикалық слетте облысымыздың намысын қорғайды. Ал екінші мен үшінші орындарға Осакаровка, Бұқар Жырау аудандары қол жеткізді. Аталмыш шара жергілікті полиция қызметімен облыстық білім беру басқармасының ұйымдастыруымен өткізілді. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы. Егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, біздің редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.